ақылшылау бірден айтып жіберейін. Ренжімеңіздер, бірақ менің сөзім емес, Алланың аяты. Алла Тағала Құран кәрімде бір топ адамдардың шынжырланып тозаққа қарай кетіп бара жатқан оқиғасын айтады. Сақар деген тозақ тобыққа тигіп бастап жанған кезде адамның жүрегін өртеп жіберетін тозақтың оты. Сақар деп аталады. Сол адамдар кетіп бара жатыр шынжырланған күйде тозаққа. Мына жақта бір топ адамдар оларға қарап тұрады да айтады: "Мә сәләкәкум фи сақар" деп айтады дейді. "Ей, айналайындар, сақарға, анау тозақтың шұңқырына түсетіндей сендер не істедіңдер" деп айтады дейді. Сонда ең бірінші аналардың айтқан сөздерін қараңыздар. "Қалу ләм наку минал мусаллин" деп айтады дейді. Ана кетіп бара жатқан талпаның айтып бара жатқан сөзі ғой, тозаққа қарай айдалып. "Ей, айналайындар, сендер намаз оқып жатқан кезде біз намаз оқымайтын едік" деп айтады дейді. "Валам наку нут'имул мискин", біз сендер адамдарды тамақтандырып жатқан кезде міскіндерді, жағдай төмендерді біз тамақтандырмайтын едік деп, сырттарынан күліп тұратын едік дейді. Келемей деп, бір сауап істеп жатса да күліп тұратындар бар ғой. "Валам наку нут'имул мискин ва кунна нахуду ма'ал хаидин" дейді. Біз дейді, өмірімізді кайфовать ететіндермен бірге кайфовать етіп өткізе беріппіз дейді. Вообще ойланбаппыз дейді. Ана намаз туралы, басқа туралы. Тек өмір бізге ләззат үшін берілген екен деп ойлап қаппыз дейді. "Ва кунна нуказзибу бияумиддин", сендер қиямет туралы ойбай деп айтып жатқан кезде біз өтірікке шығаратын едік дейді олардың барлығын. Бір барып келген адам құсап айтпаңдаршы деп айтатын едік деп жатыр ғой. Енді міне бүгін қараңдар қаяққа кетіп бара жатқанымызды деп айтады екен. Көрдіңіздер ма? Сондықтан өкініштен өзегің өртенбей тұрып намаз деген нәрсеге сақ болуымыз керек екен.